Маусым кіргелі елімізде шомылу маусым ашылды. Мамандар қауіпсіздіктің алдын алу үшін түсіндірме жұмыстарын жүргізуді бастап кетті. Статистикалық мәлімет биыл республика бойынша 26 адам суға батып қайтыс болғанын көрсетіп отыр, оның 6-уы жасөспірім. Ал Түркістан облысында 5 жазатайым жағдай тіркеліп үлгерсе, Шымкентте оқыс оқиға әзірге болмапты. Судағы қауіпсіздікті назарға алған сақшылардың биылғы дайындығы туралы Әйгерім Дәулетбекқызы ақпарат жинаған еді. Жалғастырсын. Мегаполистың климаттық жағдайына байланысты судағы қауіпсіздік бойынша профилактикалық жұмыстар сәуір айынан басталды. Осы кезге дейін 128 рейд ұйымдастырылды. Бұл бағыттағы жұмыстар демалыс және мейрам күндері күшейтілген режимде жүргізілуде. Су айдындарында, каналдарда, өзендерде шомылуға тыйым салынған. Ол тыйым салынған орындарда біздің Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті әкімдікпен бірлесіп 52 тақтайша орналастырылған. Бұл шомылуға рұқсат етілген Рахат Бадам демалыс аймағы. Жылдағыдан келушілер саны артып отыр. Соған байланысты мамандар суға кеткен адамды құтқарудың тәсілдері мен алғашқы медициналық көмек көрсету әдістерін көрсетті. Сонымен қатар жағажай маңында ойнап жүрген балаларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жүзуге үйретті. Шомылу маусымы енді басталып жатыр. Әлі бұл жақ күн салқын болғандықтан көп емес келушілер. Соған дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңда мынау құтқару бекеттері, қайықтар қойылып жатыр. Бұл шомылу маусымы кезінде оқыс оқиғалардың алдын алу үшін жасалатын әрекет. Шымкент қаласында ресми түрде жұмыс істейтін 3 жағажай бар. Демалыс аумағында құтқарушылар тәулік бойы жұмыс істейді. Сала мамандары жабдықталмаған жерлерде суға түсудің адам өмірі үшін қаншалықты қауіпті екенін ескертеді. Жаз келгеннен көпшілік су айдындарына қарай ағылатыны белгілі. Алайда шомылуға рұқсат етілген арнайы орындарға барған дұрыс. Қазір қалада санитарлық талаптары сақталған 5 жағажай, 28 бассейн жұмыс істеп тұр. Егер судың сапасы нашар болатын болса, ертең бұл жерден, сол жерде шомылғандан әртүрлі ауруларды жұқтырып алуы мүмкін. Қала тұрғындарына айтатынымыз, мынау балаларға, субұрқақтарға шомылуға рұқсат етпеу керек. Себебі субұрқақтар олар шомылуға арналмаған. Айта кетейік, биыл су қоймаларынан 21 су сынамасы және санитарлық, химиялық 13, микробиологиялық және паразиттік көрсеткіштерге 3 сынама алынған. Зертханалық зерттеулердің нәтижесі барлық норматив талаптарына сәйкес келді. Әйгерім Дәулетбекқызы, Амантай Әуелбеков, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.